Кондиционер, пневмония тудыру мүмкін. Яғни салқындатқыш құрылғысы бар бөлмеде вирус жұқтыру ықтималдығы жоғары. Өйткені ыстықтап келіп, кондиционермен мұздатылған ғимаратта адам ағзасы салқындайды, ал қайтадан ыстыққа шыққанда ағзадағы температура ауытқуға ұшырайды. Бұл иммунитеттің әлсіреуіне әкелуі мүмкін. Сондықтан мамандар бөлмені табиғи жолмен желдетуге кеңес береді. Если на улице жара 35-40 градусов. Көшеде, офисте, көлікте 35-40 градус ыстық болған жағдайда адамдар салқындау үшін кондиционер орнатады. Кондиционер қосқанда біз есік-терезені жауып жүреміз. Аппарат бір бөлмедегі ауаныған алмастырады. Ал кондиционердің фильтрі ескірсе, түрлі бактериялар таратуы мүмкін. Олар да пневмонияға әкеледі.